Қайырлы кеш, қымбатты телекөрермен, Ақтөбе телеарнасында тетегідей қазақша подкаст бағдарламасы тізгінде мен Амангелді Атабайұлы. Араға апта салып өздеріңізбен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Қымбатты телекөрермен, бүгін біз өздеріңізбен бірге әзілдің қазіргі келбеті және оның ішінде әдеттегі әзілден стендап бағытының басты ерекшелігі қандай деген сауалға жауап іздемекпіз. Ал аталмыш сұрақтарға жауап беретін бүгінгі қонағымызбен де таныстыра өтейін. Аяпбергенов Саясат Әлжанұлы, стендапер. Қайырлы кеш баршаңызға деп жүргізушіге сәйкес болайын дейді ғой. Мен шамалы дикциямен өзімнің сөйлеуіммен комплекс алып жүріп жүрген адаммын. Сондықтан да иә, дауысым осындай, жайлы құлақтарыңызды үйрете беріңіздер. Қабылдауға болады негізі. Иә, рахмет Саясат, келгеніңізге. Енді таныстыра өтейін. Сценаристсіз, ұйымдастырушысыз, комиксіз, стендаперсіз, әрі асабасыз. Керемет әке деп қосыңыз. Керемет, ол енді отбасы жағдайыңызға байланысты. Сіздің қоғамға беріп жүрген нәрсеңіз осы ғой бастысы. Иә, осы. Көргенімізге қуаныштымыз. Ең алдымен Саясат, көңіліңіз қалай? Бір өтініш, давай сен деп сөйлесейікші. Сен деп? Бұл енді эфирдің мәдениеті, этикет қой. Сондықтан да. Жақсы, сен болса, сен болсын. Арамызда бір границаны алып тастайтын сияқты сен. Сен болса, сен болсын, жақсы. Келгеніңе рахмет. Сен деп сөйлесіп тұрсың, мен қазына айт. Келгеніңе рахмет. Алтын уақытыңды бөліп, бүгін енді бағдарлама әлқисасында өзіміз айтқандай, әзілдің қазіргі келбетіне, стендап бағыты оның ішінде айрықша дамып жатыр. Оның даму деңгейіне, жастардың, қоғам белсенділерінің, жас үлкен адамдардың бұл әзілді қабылдай алуына тоқталғымыз келіп отыр. Бірақ ең алдымен өзіңнің шығармашылығыңнан бастайық, иә? Стендапты қолға алғаныңа қанша жыл болды және бұл неден басталды? Идея қайдан келді? Шамамен 6 жыл бұрын, негізі жайдарманшымыз ғой, бұрын жайдарман ойнағанымыз бар. Той саласы, той бағытына кетіп қалдық та, кейін бір мындай сөздер айтуға болмаймын. Лан, шығармашылық адам болғаннан кейін сен одан басқа салаға кетіп қалсаң сағынасың. Сахна, микрофон сағынасын, ешқайда бара алмайсың. Сондықтан да бір іздеп жүрдікті бір формат. Жайдармандай топ болсақ, мына жерде жеке өзің жауап бересің, өзің жеке имидж қалыптастырасың өз-өзіңе. Негізі біздер ол жанрды біздің қаламыз алып келген кезде мүлдем қабылдай алмады. Начнем заведениелерге барған кезде бір түсіндіріп жатасың ғой. Біздер сіздерді ұйымдастырайын дедік, олар түсінбейді, мүлдем түсінігі жоқ. Кейін көршілес елде үлкен рейтинг пайда болды, жамып келді. Кейін бізде қазір арасы бір шақ қойшым ресейлік пен қазақстандық стендаптардың жанр деңгейлері бірдей деп айта алсам болады. Өйткені қазір фестивальдерге барып жүргеннен кейін мына жерде салыстырмалы түрде көріп, құлақпен көріп, көзбен, құлақпен естіп, көзбен көргеннен кейін көзім жетіп жатыр. Үлкен қазір мысалы стендап комиктердің гонорарларда өзіне сәйкес жоғары ма? Иә, енді бұл жанрмен сүйікті ісіңе айналысып тұра өзің жағдайын жасартып алуға болады деп айта аламын. Бұл жанрда егер де халығың рейтинг қой, қазір енді аудиторияға қалыптастыру ғой ең басында. Мен қазір аудитория іздеумен жүрмін, өзімнің аудиториямды. Мен біліп тұрмын, бәрін ғана ұнау мүмкін емес. Сол өзімнің аудиториямды тауып алсам, сол жеткілікті маған. Бұған дейін негізі Астанаға қарай көшіп кеттіңіз, иә? Астанаға көшіп кеттім, жайдарман продакшнда жұмыс жасадым, қызмет жасадым бірнеше ай. Сол жақта әрекеттер жасадым, өзімнің жобамды сол жақта аштым. Поэзия кеш жобасын ұйымдастырып жүрдім қазақша тілде. Қазақша тілде стендап, орысша тілде стендап. Үш бағытта алып көріп жатып, белгілі бір жағдайға байланысты елімізге қайтуға мәжбүр болдық. Стендапты Астанада жасап көрдіңіз бе? Иә. Ол жақта қалай қабылдайды екен? Бізде енді ауырлау болса Ақтөбеде. Өте керемет. Енді қалай айтсам болады, ол жақта қабылдау жеңілірек, бір жағынан өзінің плюс минустары бар. Ол жақта таңғалдыру қиынырақ, өйткені ол жақта екі ең ірі стендап проект жобалар бар. Оларға рейтингтер жоғары, YouTube-та болсын, кез келген әлеуметтік желіде аудитория мықты жинап алған. Олардың үлкен гонорары бар. Олар аптасына шамамен 5-6 концерт жасап тұрады. Енді кәсіби тұрғыда айналып жатыр олар. Сондықтан да олақта бір жағынан таңғалдыру қиын комедия жазған кезде, бір жағынан қабылдау жеңіл. Өйткені олар стендап күнделікті болып жатқан нәрсе. Ал біз жақта халыққа көрермен келгеннен кейін концерттің алдында міндетті түрде ережені түсіндіресің. Мына қарапайым сұрақ қойған кезде, кім бірінші рет келіп тұр стендапқа деген кезде 80% шапалақ ұрады. Сосын басынан бастап түсіндіресің оларға. Сөйлеуге болмайды, өзің бір этикеттері бар. Қандай ережесі бар стендап? Телефондарды өшіріп тастау міндетті түрде, өйткені ол стендап комик және қасындағы отқан өзіңді де қасында отқан қонақтар алаңдатады. Орнына отырып сөйлемеу кейде ойлайды, мен қазір шабытым ашылып кетті, мен де қазір қосылып кетейін деп.
сондай аудитория болот. Жүрмөө, жүрүс турус. Энди маданияттык өзүбүздөн баштоо керек. Сондуктан да энди сен стендап комик ретинде мына жерге энди күлдүртөтүндө сен 100% кепилдик бере алмайсың. Эми барынча тырышып атасың, мына кийде новый материал, жаңа материал жазып текшерип аткан кезде бирөө туруп кетип баратат да телефон устап. А ул саган 10 жердик кәсиби тургада стендап комик болсо да, сәл болсо да ишиңе бир сәл эх деп каласың, кап деп. Сондай Ренжитин тустары болса дейсің. Ренжемейсің, бірақ та сол енді ол кісінде бір мүмкін қатты бір шаруашылық қалған шығар, бірақ та енді қалай айтсам болады, әсер етеді сені алдағы уақытта. Сен күшті монологтарың енді күшті абзацтар келіп қалған кезде екіше отырып кетіп баратады ғой, ішіне айтқың келеді, ой көкеме отыршы қазір қызық болайын деп жатыр деп. Сондай бір моменттер ғой. Саясат күлдіре білу өнер ме негізі? Күлдіру білу деген бар, күлкі болу деген бар, иә. Менің ойымша, мен өзім өнер деп қабылдай алмаймын, не екенін білмеймін. Сіз өнер жолында жүрсіз, сіз өнерлі, қалай айтсам, творческий адам қалай болады? Шығармашылық. Шығармашылық тұлға, мен өзім қабылдай алмайды екенмін өйткені. Енді кез келген, қалай біз әртіс деп айтуға болады ма? Болады, иә. Біз әртіспіз деп айтатын болсақ, еңбекқор адам мен талантты адам болса, мен еңбекқор адамға болсар едім. Сен комедиядан күлдіртуге икемің болмаса да оны жазып үйренуіңе болады, өзің образыңды тауып алып. Мындай түсінік бар американдықтарда, найти свой голос дейді, өзің дауысын тауып алсаң. Мысалы қазір мен шығайын да бір сөйлем айтайын, мысалы кез келген сөйлем, иә, бір білмеймін енді, мен дүкенге барып бірдеме сатып алдым деген, оны қазір бір танымал адам сол тұрғанда Тұрсынбек ағамыз болсын, Нұржан болсын, Алдараспан ағамыз, солар шығып сол сөйлемді солар айтса басқаша қабылданады да, өйткені өзінің дауысын тауып алды, өзінің танымалдығын жасап алды деген сияқты. Сондықтан да өзінің дауысын тауып алу болды. Сосын еңбекқорлық болса жаза білу, түсініп аласың ғой, өзінің жүйесі бар стендаптың жазуы. Сен ешқандай эмоциясыз шығып алып та оқып бере алуың болады. Ол міндетті түрде актерлік қабілеттің қажеттілігі жоқ мүлдем. Стендап сол жер күшті. Стендап кештерін деп айтуға болатын шығар. Стендап кештерін ұйымдастырған кезде кім ең алғаш рет келіп отыр, шапалақ орындар сесе 80% қол соғады дедіңіз. Иә, көбіне. Біздің қаланы айтып отырмын. Иә, көбісі біле бермей бек мүмкін стендап деген не деген сияқты, енді атаудың өзі ағылшын тілінде болғаннан кейін. Мен маған бір жақында инстаграмым бір қыз жазып тұр ғой, бүгін стендап бола ма дейді, иә десем, стендаптан басқа тағы да не болады дейді. Қай мағынада десем, енді брейкданстан басқа не істейсіңдер тағы да деп тұр ғой. Би деп ойлаған ба? Соны солай қабылдап тұрады кейде. Енді біздің телекөрермендеріміздің арасында да түсінбегендері болуы мүмкін, сондықтан стендап дегенді жалпылама бір шолу жасап өтейік. Қысқаша айтатын болсақ, бір орында тұрып монолог ретінде күлдіру ғой, иә. Үшін қысқаша айтатын болсақ, американдықтарда пайда болған баяғыда қалай айтсам болады, среднее население дейді ғой, жұмыс жасайтын халық бір бірінің алдында осылай кешкі барда жиналып бір бірінің алдарына шығып алып көңіл көтеру мақсатында жұмыс аптаның соңында жұмыс жасағаннан кейін өйтіп күлдіртетін болған достарының арасында, кішігірім бір круг дейді ғой өздерінің достарының арасында. Кейін ол уже кәсіби тұрғыда айналды. Еврей ұлттық комиктер баяғыда өте көп болған, олар сахнаға шығарып үлкен залдың алдында өнер көрсететіндей дәрежеге жеткізіп тастаған. Сөйтіп бізге жақында келіп жатыр ғой осы соңғы 10 жылдың ішінде. Басында қабылдау өте қиын болды, кез келген әлеуметтік желіде бұл не мазақ, ондай тақырып қозғау болам, қазір үйренді. Қазір осы қазір дәлгі қазіргі сәтте сезон дейді ғой, маусым болып жатыр, стендап комиктерін гастрольмен жүр қазір бүкіл қалаларды аралап. Ал жалпы біздегі әзілқақ театрларында қысқаша түсінікті болсын айта кететін болсақ, мысалы Уәлибек Әбдірайымовтың шығып жүргені, Нұржан Тутовтың, Бауыржан шоудағы Бауыржан мырзаның, Шымкент шоудағы Берік мырзаның шығып жүргені, бұлардың барлығы негізі стендап деп қабылдауға болады ғой, иә. Менің монолог па ол? Мен субъективті ой пікірім, сондықтан келісу келіспеу өз шаруасы әрбір көрерменнің, бірақ менің түсінігімде 100% бұл стендап. Жай олар өзінің аудиториясына икемдене монологтан айтып жатыр да, иә үлкен аудитория, иә үлкендерді күлдіріп жатыр, бірақ ол монолог. Бұл стендап. Стендап деген, стендапта ереже жоқ. Қалай күлдіртесің, анекдот айтасың ба, сен кішкентай әзілдер айтасың ба, біреумен залмен импровизациямен әңгіме айтасың ба, ол сенің өзің қалай айтсам болады шешімің. Бұл жерде ереже жоқ, стендап сонымен жақсы. Сосын студентсің ба, сен үлкен 60-та кісісің ба, ешқандай да несі жоқ. Стендаптың сол жері өте керемет. Жастан дамайды, уақыттан дамайды, не болса дамып келеді. Сондықтан да мен 100%. Олар не екенін білмеймін, мысалға енді есімін айтуға аламын білмеймін, бірақ бір ағамыз өте танымал қазақстан бойынша өзі стендаппен шығып жүр, театрда стендап толық тұрған,
театр деп, енді қалай театр деген актер. Есімін айта беріңіз, кім ол? Тұрсынбек Қабатов. Мен бірнеше айналасын адамдар танимын. Бірнеше адам айтуынша, Тұрсынбек ағамыз қабылдамайды екен стендапты. Стендап емес екен, оны айналысатқан. Мысалы, мен қазір базар жоқ емес, әзіл әлемі. Әзіл әлемі болуыңыз керек. Театр ретінде қабылдайды. Театр менің түсінігімде актер көрініс көрсетіп жатыр сценарий бойынша. Күлдіртеді, образға кіреді. Міне сол театр көрініс актер. А бұл жерде олар бір-бірден шыққаннан кейін бұл монолог қой, не дегенмен. Сондықтан мен стендап комедия ретінде қабылдаймын. Я рейтингі жоғары, кәдімгі еңбегі үлкен ағамыз, білмеймін неге екен, бірақ қабылдамайды екен. Сонда мойындамайды екен. Сенің ойыңша әзіл әлемі театрының барлық стендап жоба ретінде қабылдаймын оларды. Иә, барлығы стендаперлер. Иә, стендап комедиялар. Онда неге қарсы ол кісінің өзі? Бұл менің ой пікірім ғой. Енді ол кісі оны құрған. Ол кісінің... Мүмкін оның ойында мынадай нәрсе бар шығар. Иә, бұл негізі тікелей Тұрсынбек Қабатовтың өзіне қойылатын сұрақ қой. Бірақ біз енді жорамалдайық. Қазіргі стендаперлердің басым көпшілігі анай әзіл дейді, не болмаса тұрмыстық әзіл дейді деген сияқты. Ал ол кісілерде де енді тұрмыстық әзілдер бар. Бірақ қараңыз, қоғамға біздің берерimiz көп деп ойлайтын шығар енді. Басын айтқанда, әрбір әртіс өзінің аудиториясын тауып алады. Енді қатты айтып қалғандай болып қалмайын, керім болып мына жерде обака еңбегі сіңген әрсі. Мен Тұрсынбек ағамыздың әзілдеріне күлмейді екенмін. Күле алмайды екенмін. Түсіндіремін, өзім сөзім үшін жауап беремін. Неге? Қалай айтсам болады? Енді мен оның көрермені емеспін. Мен айтып тұрған жоқпын, ол кісі күлкілі емес деп тұрған жоқпын. Жай ғана мен салыстырмалы әзілдер де ол мен үшін. Баяда қандай болды әкелеріміз, қазір осындай әкелеріміз. Баяда осындай болды, қазір осындай салыстырмалы әзілдер. Ол басындағы маған өтті, қатты күлдім. Кейін енді біздер қазір сценарий жазғаннан кейін уже байқап жатырмыз да салыстырмалы түрде. Ол кісі ешқандай емес. Еңбекқорлығы жағынан ешқандай емес, талант мойындаймын, номер бір деп айта аламын Қазақстан бойынша комик ретінде. Бірақ та енді монологтарына күле алмайды екен. Ол менің қабылдауым. Мен, яғни енді бізде қараңыз, Димаш Құдайберген әлім мойындатып отыр ма? Yeah. Бірақ оны мойындамайтындар да бар ғой. Бар. Бар. Сол секілді мен мына жерде мойындамау да емес, мәселем жай енді көрмегеніңіз, иә. Иә, иә. Иә, оны қатты бір ақталып та керек емес. Тек сіз ол кісінің әзілдерін қабылдай алмайсыз. Әлі келді андай қыл қабылдау мүмкін екен, біз соцсетке өзіп салған кезде, "Ой, сен кімсің?" дейтін болады. Соларға алдын ала жауап беріп отқаным ғой. Мен әрекет жасап жатқан адаммын. Енді өзім жолым тауып отқан адаммын. Іздеп жатырмын өзім көрермендерімді. Бірақ өкінішке орай не екенін білмеймін, Тұрсынбек Қабатовтың әзілдеріне күлмейді екенмін. Бірақ аудиториясы мықты. Ол жағынан ешқандай әңгімем жоқ. Мен бірақ бұл стендапер ретінде ғана ойыңыз емес, бұл көрермен ретінде. Көрермен ретінде. Yeah. Мен оны көрермен емеспін. Мен бір комик бар. Кімнің көрерменсіз? Мен мысалға шынымен де күлетін Қазақстанда стендап, именно стендап комик ретінде Ғалым Қалекбаров деген бар Астанада. Ол енді мега монстр болып кетті стендап жанрында. Үлкен аудиториясы бар. Меркуль деген бар. Содан кейін Руслан Тай деген досым бар. Осы Ақтөбелік жігіт, шалқардікі. Қазір Алматыда өзінің жолында. Осы үш адамның монологтарын мен шынайы күлем. Қараймын да күлем. Ол мен соларын көрермен екенмін. Меркульді байып отырғаның Александр ғой. Павел Воля деген бір үлкен, енді қалай десем, біздің Тұрсынбек Қабатов сияқты біздің Қазақстанда ол Павел Воля Ресейде сондай бір үлкен тұлға. Мен оның монологтарын, концерттерін қарап күле алмайды екенмін. Күле алмадым, білмеймін, қарап отырдым, мен айтып отқан жоқпын, халық күліп жатыр, әңгімесі жоқ, халық жыртып жатыр бір сөзбен айтқан кезде, бірақ білмеймін, мені ілмеді, қарап отырдым да, ах деп, не екен білмеймін. Мен өзім ақтөбенікі, мен футболға да қызықпайды екенмін, мысалға. Тура мен сияқты. Иә, мен өзімді бір ретте мәжбүрлеп, кәдімгідей PlayStation-ға барып, 2 сағатқа FIFA-ны қосып қойып, қинап мен андай ой ғой, мен еркек емес пе, футбол қызығу керекпін ғой деген сияқты мен отырып қинап ойнап жатырмын. Қызық емес, бір допты теуіп жүр 20 жігіт, мысалы неше адам футбол білмеймін да қанша, 22 адам ба, теуіп келіп жүр да. Қызық емес, білмеймін, матчтарға бір екі рет барып көрдім. Енді жаның ашып өзің командаңа болсасың да, бірақ мына спортқа деген қызығушылығымды аша алмадым. Автокөлікке қызықпаймын ер басымен. Байқап отырмын, тура мен сияқты, мен де футболға қызықпаймын. Мен PlayStation-ге өмірі бақ көрген емес. Мен машинаға мүлдем қызықпаймын. Менде правам жоқ, құжат алмағанмын, себебі қызығушылық жоқ менде. Тура. А мен алдым. Жақында сұрақ бұтып қалды. Тұр сол бір жерде. Қинап алдыңыз ол өзіңізді. Иә, алу керек қой деп, жаңағы барлығы алып жатыр ғой, менде де болу керек қой деп. Жаңағы ақша салатын не деп, портмоннан қалай айтады қазақша? Әмиян дей ма? Әмиян. Әмиян ішінде менде тұру керек.
жеке куәлігім тұру керек, паспорт тұру керек. Қоқ қойдым. Болды, паспорт жақында, уақыты бұтып қалыпты, берзіме. Енді оны қайттан жасатып алуға да қызығушым жоқ. Білмеймін, қызықпаймын. Уағында Ақтөбеде сіз асаба ретінде танымал болдыңыз. Қазір асабасыз ба, жүргізесіз ба, той? Асабамын, я екі тілде жүргізем. Енді өзім стендап комик, орысша тілде стендапқа көп шығатын болғандықтан, екі тілде тойларды алып жүрмін. Мен аудиторым сондай. Сөз басында айттыңыз ғой, қазақша поэзияны ұйымдастырам, поэзия кештерін деп. Оның үшіне асабасыз, стендаперсіз. Сіз өзіңізді өзіңіз тапқан адамсыз ба? Әлде таба алмағандықтан тек әр саланың басын шалып жүрсіз ба? Менің ойымша сол таба алмағандықтың кесірінен шығар, іздеп жүрген шығармын. Мына ола не оларын білмей жүр деген бір бар ғой, үйдегілер айтады ғой, не істеп жүрсің, не ол. Негізі фокусты бір нәрсеге жасап, содан нәтиже шығарған дұрыс қой. Мысалы, стендап па, стендапты қатырып ал, оны нақты аяққа тұрғызғаннан кейін әңгіме жоқ, басқа жасап көр. А мен манаған жарымасам, мына мен екі тілде араластырып сөйлеп отқаныма кейбір көрермендерден кешірім сұраймын, өйткені өзім екі тілде сахнаға шығып жүргеннен кейде кеше ғана мысалы мен бірақ мейлінше қазақша сөйлейік. Иә, екі бет мен мысалға орысша тілде жаздым сценарийді. Мына жаққа келгеннен кейін кей сөздер тауып алмай жатырмын да ауыстыратын. Творческое распыление деген сөз бар, мен соны аудара алмай тұрмын. Оны ананы жармасасың, мынаны жармасасың, ақырында бір нәтиже нақты жоқ. Мүмкін мен қазір бір нәрседе нәтиже шығарған кезде, мысалы стендап комик ретінде үлкен аудиторияны болып қаражат тауып, отбасын аяққа тұрғызған кезде, мүмкін қазір сол біздің Астанада болсын, Алматыда болсын, бір өзім жеке пәтерімді алып алып отырар едім, мысалға. Сондықтан да өзімді менің ойымша таба алмай жүрмін. Кейде бар ғой, мысалы, кейде өлең, ән айтқым келіп кететін кездер болады. Сол мүмкіндігімен қарамастан. Иә, кейде мысалы клип қарап отырамын да, мен де осындай бір клип түсірсем ғой деп. Сол кейін ойлаймын, сол қоя қойшы, көкем деп өз өзімді шамалы бүйтіп маңдайымды орасын. Енді бұл кішкене бір көрсе қызарлық емес пе? Ол көрсе қызарлық деген сөзді талқылайықшы. Көрсе қызарлық, пәленше бірдеңе істеп жатыр, клип түсіріпті, мен де түсіріп көрсем қалай болады? Пәленше стендап істеді, мен де сөйтсем. Мұндай нәрсе менікі. Кімнен істейді, сіз соған қызығып тұрасыз. Көре алмаушылық деген сөздің синонимі ма? Жоқ. Жоқ па? Көрген нәрсе қызығады деген сөз ғой, бір сөзбен айтқан кезде. Мен қолымнан келе ма деген сияқты менікі, сондай. Мен қолымнан келе ма? Эксперимент ретінде. Егер де адам мен қолымнан келмейтін нәрсе істеп жатса, мен ол адамды мойындаймын және қызығамын. А мен қолымнан келер ме еді? Былай ғой, менде мындай бір қорқынышты көрінісім бар. Әйтеуір жасым 70-80 келіп қалады ғой, бұйырса сол жасқа келемін деп үміттенемін. Келіп қалған кезде немерелерім болсын, я өз өзімнің алдымнан сұраған кезде, сен не істедің жас кезінде, қандай сол сияқты, мен бір өзім жаңағы галочка дейді ғой, галочка қойғым келді, мен мындай нәрсе істеп көрдім. Мен Астанаға барып келгенім өкінбеймін. Я енді келістіргенім шамалы, қайтуға да мәжбүрмін, бірақ та айта аламын, барып көрдім, атмосфераны сезіп көрдім, жүріп көрдім, танымал адамдардың арасында жүріп көрдім, жобаларға түсіп көрдім. Ну, әйтеуір бір үйде отырып ештеңе жасамағаннан жақсырақ. Бірақ та әрине жаңағыдай өз өзіңізді таптыңыз ба деген сұраққа ойланып қалдым. Үйге барып жылап негізі қазір мына коуч, ментор дегендер көбейіп кетті ғой. Олардың басым көпшілігі мынадай деп кеңес береді екен адамдарға. Сен әр саланың басын бір шалып көруің керек. Бір жұмыста максималды тек қана 6 ай ғана жұмыс істеуің керек деген сияқты. Одан кейін сен басқа жұмысқа ауыстыр, тағы басқаға ауыстыр деп. Ал оған психологтар былай деп айтады. Сен әр саланың басын шалып жүруің сені тұрақсыздыққа әкеліп соқтырады дейді да. Ертең сен тіпті отбасыда да тұрақсыз болуың мүмкін дейді. Осы бір нәрсе сізді уайымдатпай ма? Сіз қалай ойлайсыз? Бұл жерде талқылау ғой. Менің ойымша ол әр адамның ішкі стержінге байланысты сияқты. Мүмкін. Бірақ тұрақсыздыққа әкеліп соқтыруы деген я қосылам оған шынымен. Менде соңғы кезде мындай нәрсе бар. Мен жасым қазір 33-те. Бір қорқыныш пайда болды. Уақыт өте қатты зымырап жатқан сияқты. Менде андай асығыстық сезім бар ішімде. Тез арада нәтижеге жетпесем, менің ойымша 35-40-тың арасында менде толықтай өнерге деген қызығушылығым жоғалып кетуі мүмкін сияқты. Сол үшін тез етіне аяққа тұрғызып, белгілі бір аудиториямды тауып алып, сүйікті ісіме айналысқым келеді. Сондай бір қорқыныш. Сондықтан да мен қазір эксперимент ретінде басқа бағытқа бір немесе сынап көру қорқып жүрмін шыны керек. Міне жаңағы поэзиям, мен оның алдында немен айналысқан жоқпын деп сұрасайшы. Немен айналыстыңыз деп сұраймын. Қаймақ саттым керек болса, саудамен айналысып көрдім. Мен тележүргізуші журналист болдым, баяғыда Нұр ТВ телеарнасы болды. Оны сценарист болып көрдім, таза сценарий жазып, қысқа метражды фильмдерге жазып көрдім.
айтуға да ұят бар кейбір. Ұялы телефондар сатып көрдім. Сатып, алып, сатып, сөйтіп. Өзім техника қатты қызғам. Сондай бір жаңа адам бірді мен модель шықса, мен қазір мен ұялы телефонымды көріп, қандай ішінде бүкіл процессор барын біліп отырым. Не бар тағы да айтып оған? Ұйымдастырушы әдіскер болып көрдім мәдениет үйінде. Өзім ауылында неше түрлі жобалар ұйымдастырдым. Ой, айта берсе көп, мен жақында деппін ғой, мен 2010-да 14 жыл бұрын әскерден келдім. Енді әскерде кейбір наряд деген нәрсе бар, 24 сағат тұрған кезде ішің пысады, барлық ұйықтап жатқан кезде күзетіп отыру керексің бөлімшені. Сол кезде қағазымнан қаламды алып алып жазып отыратын не істедім, қандай жұмыс жасап көрдім. Сол кезде 2010 жылы мен 36 бағытта ақша тауып көріппін. Одан қанша жыл өтті? 14 жыл өтті. Мен қазір білмеймін қанша. Өзгеріс бар ма? Содан қорқам. Өзгеріс жоқ. Осы 6 жыл бұрын стендап деген жанрмен танысқан кезде махаббат ашылып кетті. О, менікі сияқты. Сахнада өзімді еркін сезіне аламын, ашыла аламын. Кейбір сен болады ғой бір тақырыптарды досыңмен сырласып айтқың келеді, бірақ досыңды көріп тұрасың, айналаңда оларға саған уақыты жоқ, әзірше өзің проблемаларым жүр деген сияқты. Сол кезде сен әзілге айналдырып сахнаға шығарасың ғой. Ол бұл да бір психология, бір шамалы біздер негізі кемсіз адамбыз ғой, стендап комиктер, сәл ауыратын адамбыз ғой. Жақсы мағынада. Ішіндегін айта алмағанын сен сахнаға келіп айтасың. Сен өзің минусыңды әзіл ретінде халыққа жеткізген, халық оған күлсе, үстінен жеңіл оқып қаласың. Демек, сізге ақыл-кеңес керек емес, тек әйтеуір ашылып айта алатын сәт керек, е? Адам керек. Маған сол бір, маған мен психикамыз сол шамалы не өпті. Көбі негізі досты қалай, досты не үшін іздейді, досты не үшін керек, қиын сәттерде қасымда болу үшін дейді. Мен басында қандай да бір оқиға болса, мен соған айтайын, ол маған ақыл-кеңесін айтсын дейді, да? Демек, сізге дос керек емес қой? Жоқ, ол емес. Дос керек, бірақ та... Не үшін керек дос? Нағыз дос, мысалға, сенде қанша досың бар? Шынайы. Кез келген тақырыпты айта аласың. Бес досың бар, иә? Сен қай жасың? 23-темін. 23-тес, мен жасым 33-те, арамыз 10 жыл. 10 жас. Енді қазір мен достарымды жақында ойланып көрген тақырып айтпақшы. Достарым мұлай бөлінеді екен. Кей достарым қазір ренжесін-ренжемес өздері білер, бірақ шынайы ішінде, шынайы ашылып отыр қой. Кей достарыма мен қазір нанға жағатын май таба алмай отырмын деп айтайын десем, ол өзінің автокөлігін жибін қалай ауыстырам, басқа одан да күрт ойлы машинаға қалай ауыстырам деп басын ауыртып отырды. Ол мен түсінбейді. Нанға май жағу деген түсінбейді. Өткені ол тоңазытқыш күнде бар нәрсе, ол үшін өте төмен тақырып деп айтылсам болады. А кей достарым бар, үш досым бар екен, кез келген тақырыпты айта алатын. Бірақ ол достарым 33-ке келген кезде олар қазір өзінің жеке өмірімен сәл басын ауыртатқаны бар да. И қалай оған қоса тағы да оған жүктегім келмейді, сосын иә өзім шешерім деймін да. А сол проблеманы оған айтқаннан гөрі мен қағазға түсірсем, және сахнада айтып халық күліп отса оған, ол мысалға алысқа бармай қойдық, мен әйелім арасында кейде болады, енді ыдыс аяқ шылдырмайды, ұрысып қалатын кездеріміз болады. Бұл моменттерді мен оны күлдіретін неге айналдыра аламын. Сахнада айтсам жеңіл болып қаламын, осыны айтқаннан гөрі. Мен сіздің стендап шығарылымдарыңыздың барлығын қарап шықтым, әрине іздендім. Басым көпшілігі мына тұрмысқа байланысты екен. Менің келіншегім бар, жақында ғана үйлендім, бір балам бар. Және осы мен келіншегім түсінбеймін, кейде біртүрлеу деген сияқты бір келіншегіңіздің атынан кейде бір ауыр айтып қалатын сәттеріңіз болады. Оған ренжімей ме негізі? Саясат бұл үйдегі нәрсе ғой, сен неге оны барып сахнада айтасың деген сияқты. Күйге шығар алдында ол білді өкімге шығады. Енді мен стендапер екенмін деп барлығын сахнаға шығара бермейтін шығарсыз. Менде мұндай көзқарас, кез келген нәрсені қазір қате айтып шамалы дұрыс жеткізіп көрейінші. Жеңіл қабылдау деген сөз дұрыс емес, оңай қабылдаған дұрыс деп ойлаймын. Мысалға мен басым үлкен, біздің диалектпен нән басым, тез сөйлеймін. Байқасаң, кейбір сөздерін түсінбей отқанымды түсініп көзіммен, тез сөйлеп қалатын кездерім болады. Өйткені информация поток келіп жатыр басыма, тез-тез бір нәрсе асығып жатыр да, асығып сөйлейтін бар. Ол минустарымды мен сахнаға шығып әзілдеп плюске айналдырып аламын. Мен өзім минусыма күлсем, маған жеңіл, оны қатты. Сол сияқты біз идеалды отбасы емеспіз, оны мойындаймын. Ұрысып керісіп болып қалады, қаржыға байланысты болып қалады, кейде өзіміздің арамызда болып қалады. Мен оған бір рет қана айттым басында, мен бұл үйкіміздің айқай шуымыз, ұрыс керісімізді сахнаға шығарып күлдіртіп,
ақша айналдырып жатырмын, сен соған қарсысың ба деді. Түсінесің бе? Ұрсып қалдық па? Мен оған концерттен сол ұрсып қалғанымызды айтып қойып, ақша қалдың алып көрсем, қалай өресің ол? Қой жоқ деймін ау. Ладно. Жоқ, мен оған... Ақшаға сатылу емес шығар бірақ бұл. Жоқ. Енді жаңағы айтқан жа, үлкен тұлғаларымызды да оларды отбасы туралы айтып жатады ғой. Кейде мындай жағдай болып қалады. Басына танысқан кездегі бір монологтар бар мысалға. Мен ойламаймын, жеңгелеріміз барып, сен неге бетіп жатсың? Бүкіл олардың аудиториясы бүкіл мемлекет қарап жатыр. Бәлінбай миллиондаған адам қаралым. Сондықтан да бұл жерде барлығы оңай қабылдаған дұрыс. Мысалы, қандай минусы бар? Бізде стендапта әртүрлі қалай айтсам болады, денсаулығы мен проблемасы бар адамдар келіп қалады кейде. Біреу тотығып сөйлейді, біреу ақсаңдап жүреді. Мен ашық айтамын, мен жай жұмсақ қылып айтып жатқан институтөлес келіп, олар өзінің жаңағы жағдайын біле тұра күлдіртіп жеңілденіп қалып жатыр да. Өйткені оларға оңай емес қой. Институтөл қоғамда талқылайды олардың сөйтіп, жоқ, халықты күшті қабылдап жатыр оларды. Көрермен де біле тұра. Самоирония деген сөз бар ғой. Иә, өзіндік ирония. Мен өте қатты мойындаймын, құрметтеймін самоиронияны бар адамдарды. Сондықтан да өзім соған тырысып жатырмын. Маған да достарым маған әзілдеп жатса, мен кемсітіп, мен оны күлемін. Мен оны қатты бүйтіп, қатты қабылдағаннан гөрі күлсем, маған да жеңіл, достарыма да ешқандай бір не істемейді, қиналып қалмайды. Атмосфера бұзылмайды бұл жерде. Саясат, өмірлік проблемалардың барлығын оңай, жеңіл қабылдай аласың ба? Қабылдауға тырысамын. Тырысасың. Бағана айтқан өзім тұлға ретінде әрекет жасап жатырмын барлығына да. Өзім аудиторым, өзімді жолым таптым ба деп оған да әрекет жасап сұрақ қойып жатырмын сол сияқты. Сұрағына да әрекет жасап жатқан. Бір саланы тастап, екінші бір салаға қарай қайтадан ойысатын кезде, әлгі саланы неге тастап кеттім деп ойлайсың ба мысалы? Қызығы басылғаннан кейін тастап кетесің бе сен? Демек? Мен кейде былай ойлаймын да, өмір маған барлығын беріп жатыр да, Құдай маған беріп жатыр. Маған кейде осы тәжірибе, мысалы саудада болдым деп айтып отырмын сауда жағынан, мына жақта болып телеарналар жұмыс істеп көрдім, сценарист болып пайдасы тиіп қалып жатады. Кеше мен Астанаға барған кезде мен біліп тұрмын, мен қазір аштан ұлқымын, мен мына жерде мен өзім нанын тауып аламын, тіпті мына жұмыс болмаса мына жаққа кетіп қаламын, өзім жобамды ұйымдастырып кеттім, көрермендер тауып алдым, содан кейін маркетингті зерттей бастадым аудитория табу үшін. Сол секілді барлығы да көмегі тиеді. Барлығы. Баяғыда спортпен айналысқаным бар, ол да көмегі тиді бір кездері. Мысалға. Не істедіңіз, қай кезде дейді? Әскерде көмегі тиді да, мен бокста разрядым бар, сол ойлаймын да, оны да бір келісіп жаңағы мастер спорты болған жоқпын, бірақ көмегі тиді, әйтеуір өз өзіңе әйтеуір жауап бере алатындай. Иә, өз өзіме риза болдым дейсіз. Иә. Менің сұрағым мынадай еді, белгілі бір саланы қызығы басылғаннан кейін тастап кетесіз ба? Бір әншіні көрдіңіз. Иә, түсіндім қазір. Ол клип түсіріп жатыр. Қалай жауап берсем болады? Мен ойланып жатырмын. Бұл сұраққа ойланбаппын. Сол үшін кейде мен пауза ұстап қалып жатсам, яғни маған ешқашан басыма келмепті ол нәрсе деген сөз. Солай шығар. Қызығы басылғаннан кейін. Шынын мойындау керек. Өзімде осы жауапты күттім. Ендеше келесі сұрақты тыңдаңыз. Ол мына тұрақсыздыққа байланысты еді. Мен айттым ғой. Қызымыз деп тұрып кетіп қалса. Жоқ, мен айттым ғой. Психологтардың айтуынша, белгілі бір саланы қайта-қайта ауыстыра беретін адамдар тұрақсыз болады және ол отбасылық өмірге әсер етеді деген сияқты. Ертең менің келіншегімнің де қызығы басылды. Енді Құдай бетін әрі қылсын. Мен екінші рет үйленем, басқа біреуді аламын деген сияқты нәрседен қорықпайсыз ба? Студияда келіншегіңіз демеші әлдеге. Мүмкін ол да. Қолына оқтау ұстап алып келіп тұрмасын мына жерде. Айтайын, жауап беріп қойшы деп. Сонда қорықпайсыз ба? Жоқ, отбасын мен қабылдауым бөлек қой. Вот мен қазір шыны керек. Психикаңыз бір ғой бірақ. Психологияңыз бір. Миыңыздағы ақпаратыңыз бір. Ұстанымыңыз бір болады. Сіз сахнада қандайсыз, өмірде де сондайсыз. Себебі максималды ашық болуға тырысамын деп айтып отырсыз. Подкастты да сол еркіндікте ұстап отырмыз қазір. Сен мені ажырастырайын деп отырсың ғой. Жоқ. Ондай ниетім жоқ. Иә. Мен қазір өмірімде ең маңызды адамдар мен отбасым. Иә, қазір түсіндіремін, қазір жайлап алып келемін. Алыстан сәл бірден алып келіп тұрған жоқпын біздің жаңағы батыс құсап. Сәлден алып келіп тұрайын, алып келіп көрейін, барымша тырысып көрейін. Отбасым ең өмірінің маңызды ұстанымы, солар үшін еңбектенеміз. Таң атпай мені оятатын мотивация солар үшін. Қазір әйтеуір жылы жерде қарындары тоқ, киімдер көк дейді ғой. Елден қалмай әйтеуір
илмин катарлы болсун деп. Яны балабакшага барса, дүйүн дурс балабакшага бару керек. Ана уна эмес, ауласы бар, жагдайы бар. Акшама мен кеше Астанада таң калатын жарсыздар, 250 000 төлөдүн балабакша. Айына ма? Я. Сурак туундай ма? Неге 250 000 деп? Жок, туундамайт. Неге? Өткөн ол жакка кымбатчылык экен билем. Биздикмен салыштырганда. А мен сурадым го. Өткөн мен төлөдүм го. Сен берген кезде сурайт экенсиң. Акча жараткан неге? Фон син фон деген бир адиспен балага тарбия беремиз деп чама мен. Мисалы, Кытайдын бир адиси бар экен. Сөйтип балаңыз өмүрдө өзүн таап алат, бала бакчадан кийин мектепке же жеңил болот дейт. Айтам бала маштан уруп калмаса болот, мага тамагын берип турдуңдурчу, уктатып мага фон син фон керек эмес дедим да чама мен. Сол секилде арзандауды бала бакча табууга болотун эле. Бирок мен балам энди көрүп турмун ичинде кырып шакты зерттеп карайсың го. Қалай айтсам болады, жақсы нәрсе, тамақ жесе жақсы тамақ жесін, арзан тамақ алмауға тырысам. Супермаркетке барамыз ба, мысалға бір күріш тұра ма, жақсы күріш, сапалы күріш жесінші. Сусын ішеміз, жақсы сусын ішінші деген сияқты. Отбасым үшін, отбасы маңызырақ барлығына да. Сондықтан да отбасының қабылдауы маған қазір бөлек. Енді жаңа ойыңыз бір сахнада бір деп тұрсыз ғой. Қазір отбасы или стендап десе, әрине отбасын таңдайсың. Қара жұмысқа кіру керек болса, мен тек қана сол қазір отбасым үшін ғана, елім үшін қызмет жасап жатырмын деп айта алмаймын. Қоғамда қандай пайдаңыз тиеді деп жатыр сол. Тойға да шыққан ұйымдастыруым болса отбасым үшін ғой. Түбінде енді бұл жерде қаражатта ешқандай қызығушылығым болмаса мен қояр едім, қоя ғой деп. Сүйікті ісіме айналысуға болады, бірақ қазіргі таңда жаңағыдай. Енді жаспыз ғой, енді көлікке қызықпайсаң да көлік айдағың келеді ғой. Мүмкіндік болса айдаймыз ғой бізді. Сағанда қазір су жаңа автокөлік десе, праваның бір айдың ішінде қалай табуғанын білмей қаласың ғой. Сол секілді отбасына бірінші орынға қоямын. Қалай болсын, не болсын. Жоқ, мен стендаппен отбасының арасындағы деген сөз ғой бұл жерде. Мәселе соның деген жоқпын. Жоқ, тұрақтылық. Отбасыңа да әсер тимей ма тұрақтылығың? Сен ананы сатып, сол жоқ, әсер тимейді. Өйткені отбасым бірінші орында тұр. Барлығын тастап тұрмын, айналысып жатқан нәрсем енді қазір стендапқа 6 жыл арнадым ба? Стендапта мен тәжірибем бар. Мен энергиямды, күшімді кетірдім. Иә? Енді қазір отбасым егер де отбасыма бола стендапты қалдырып кету керек болса, вообще ойланбастан қалдырып кетемін. Өзім ұнамайтын, жек көретін жұмысқа тура айналысуға таңдау болса, отбасым үшін жасаймын. Сондықтан да жоқ, тұрақтылық жағынан ешқандай несімейді. Бірақ та осы соңғы кезде мына стендап осы менікі ғой деген сияқты қабылдау болып жүр ішімде. Міне осы менің нәрсем деп. Сіздің өмірлік ұстанымыңыз не? Өмірлік қағидаңыз қандай? Мен оны не себеп тұрып отырмын? Адам болып өмір сүрсем ғой дей білеймін. Дейін дұрыс адам болып. Енді барымыз мәңгілік емеспіз, уақытшамыз. 10 жылдан кейін, 10 жыл жылдан кейін екеуміз бармыз ба жоқпыз ба ешкімге мәлім емес. Мына подкастты сен бала шағаң қарап отыра ма, мен атамызды қара кезінде көздірік келіп алып красавчик болыпты ғой деп айтуым мүмкін саған. Сондықтан да кетсек мына өмірді бір адам құсап өмір сүріп кетейінші деймін де. Әйтеуір болды ғой. Артыңызда бірдеңе қалдыру деген мақсат бар ма сізде? Артымда сөз қалсын менің. Менде бір белгілі бір проблемам бар өзімнің басынан өткен. Оны қазір орынды ма орынсыз ба талқылап білмеймін де. Басынан бір сынақтар болды, сол сынақтардан өттім. И кейін мен өзім андай бір болашақта аяққа тұрып жатсам, мен секілді проблемамен түйіскен адамдарыма мен көмектескім келеді. Бақыт бергім келеді. Мен осылай өттім кезінде осы кезеңнен деп барымша. Қарлай болсын, қай жағынан болсын көмектескім келер еді. Сол сондай бір пайдам тисе екен деймін. Сіздің өмірлік мақсатыңыз неге сұрадым? Себебі балаңыз туралы айтқан әңгімеңіз менде бір екі жақты пікір қалдырды. Астанаға барып бір жарым жыл тұрған уақытта балабақшаға 250 мың теңге төледім дедіңіз. Және мынадай бір техникамен балаңыздың өмірлік жолын табуына әсер етеміз деген сияқты уәде беріпті. Сіз айттыңыз, жоқ, маған ол нәрсе керек емес. Бастысы бала маман жүрсе болды деген сияқты. Сонда сіздің өмірлік мақсатыңыз? Мен неғып жүрмін онда мен? Жоқ, сіздің өмірлік мақсатыңыз сонда балам өліп қалмай аман жүрсе болды, мен де тура солай жүрсем болды деген мақсат па? Әлде мен өзімнің өмірлік жолым табайын, баламды өмірлік жолын тапсын деген сияқты. Кішкентай кезінде балабақшаға бардың ба? Барған жоқпын.
барған жоқсың. Жалпы сен үйдегілер фун-фан деген әдіспен үйретті ме, тәрбие берді ме? Бірақ қазір өзің орнын тауып отырсың ғой, жұмысың бар, иә? Нанын тауып отырсың. Вундеркинді ретінде қабыл отырсың ба? Оның самооценкасы жоғары екен. Жоқ, негізі шынымен. Сол секілді мен не алып жүрмін, мен әкесімін ғой, мен ғой тәрбие беретін, бағыт беретін мен болу керекпін бұл жерде басты адам. Шешесі бар, анасы бар. Балаң үшін шешім қабылдайсыз сіз? Мен шешім қабылдам, мен бағыт берушімін. Шешім қабылдайтын өзі болу керек. Өзі шешім қабылдау керек. Қандай оқу орнына түседі, бүйтем, мектеп аяқтағаннан кейін осындай балерина болам десе де, өзің ұнай ма? Ұнайды. Пожалуйста, бол. Ережес жекпе-жек спортшы болғым келе ме? Пожалуйста, өзіңе ұнап тұр ма? Бол. Әйтеуір кейін мен секілді жаңа бағана басында айтқандай болды, қартайған кезде өкім қалмайыншы. Осы нәрсені істеп қалу керек еді кезінде деген мен үлкен қорқыныш бар. Сол секілді сол қорқыныш мен балама да басына келмесінші. Өзің ұнай ма? Пожалуйста, айналсын. Мен тек бағыт беріп отырамын ғой, қараймын ғой бойында қандай талант бар. Сурет салуға икемім бар ма? Сурет салатын неге апарамын? Үйімге апарамын. Сіз бағыттағанда қазірден бастап балаңызды тыйып тастап жатқан жоқсыз ба? Мысалы өмірдің жолын табуына, мысалы әлгі балабақша біз көмегімізді береміз деп уәде беріп отырса, сіз неліктен көрмедіңіз деген сияқты нәрсе ғой. Балаңызды беріп көріңіз. Бұл енді мен сіздің отбасыңызды араласа алмаймын иә? Сен араласып тұрсың ғой, араласпаймын. Мындай нәрсе ғой. Бұл ұсыныс ғой. Не екенін білмеймін қазіргі таңда. Мен қазір балабақша баламды апарып жатырып, мектепте жұмыс жасағаным бар, айтпақшы. Мен 3 жылдық педагогикалық тәжірибем бар. Ой, мен айналып, мен 2 рет әкім болып көрдім деп отырған мен. Бірақ мектепте жұмыс жаса көрдім де, мен байқағаным оқушыларда қазір бос уақыт жоқ. Мен қазір түсіріп жатқан адамдарда да сіздерде балабақшаларыңыз бар ғой, иә? Келісетін шығарсыздар. Обедке дейін мынау, түстен кейін мынай нәрсе, сабағын ұрып келді, сабақтан кейін каратэ, содан кейін бассейн дейді. Қалай ойлайсың, бала көп таңдау беріп қойсаң өзін таба ала ма? Мүмкін. Келіспеймін. Бала загруженный болып жүреді. Болды. Ол мәжбүр баруға, ата анасы мәжбүрлеп қойды. Мүмкін ол суға жүзуге көбірек уақыт бөлсе тек қана, содан нәтиже шығармадым деді. Оған қарағанда түске дейін биге барғаннан гөрі. Жай ғана уақыт өткізіп жатыр. Баланың өзінен сұрайды ғой ата-ана. Қайсына қызығушылығы көп? Сұрай ма? Сұрайды. Мен сұрап жатырмын. Мен қазір байқаймын, мен балам бокске екенім бар. Мен соған құрал жабдықтар алып, үйде сәл-сәл дайындалып не істеп жүрміз. Бірақ соңғы кезде балабақшадан звоноктар түсіп жатыр. Ана баланы ұрып қойыпты, мына баланы ұрып қойыпты. Барымша түсіндіріп жатырмын, болмайды деп. Ондай өнеріңді жан жақта көрсетуге. Бірақ енді икемі бар. Көрсететін ринг бар онда деп. Жүгірейік, футбол ойнайық, жүгірейік дейді. Ұрайық бірдеме сен. Мен сенемін. Өзіңді жақсы стендапермін деп айта аласың ба? Кез келген сахнаға шығатын адам егер де өз-өзін жақсы көрмесе, нәтиже болмайды. Кез келген асаба өзін жақсы асабам деп есептейді. Кейбір асабалар бар ғой, бірін мойындамайтын кездер болады. Қарашы анау жез шығып кеткен 2010 жылғы ойын ғой деп соны ұйымдастырып жатыр дейді да, өзі бірақ сол баяғы жез шығып кеткен әзілдермен жүр да. Мысалға сол секілді мен ойлаймын, егер де мен өз өзімді мойындамасам ауырлады, сондықтан да мен өзімді ортадан сәл жоғары ретінде қой. Мен бағана айтқан 3 комиктен мен өзімді әлі олардың деңгейіне жетпегенін мойындаймын. Бірақ та жалқаулық қой менде, в общем басты себеп мен жалқаумын, мойындаймын. Өнер адам сәл мындай болып келеді. Мен сол үлкен бір минусым бар, жалқаулық. Бірақ сіз өнер адам емессіз. Өнер адам емеспін дедіңіз. Бірақ та бағанағыдай ғой, Тұрсынбек ағамыз өзін стендап комик ретінде мойындамаса, бірақ ол стендап комик. Штангист қой, мысалы ауыр атлет шығады да штанг көтереді. Бір адам шығады да басқаша көтереді да оны, бірақ көтереді дәл солай. Бірақ біреу былай иығына қойып көтереді, біреу бірден көтереді екен да. Екеуі де ауыр атлет. Бірақ екіншісі айтады, мен жоқ, мен былай көтеремін, мен ауыр атлет емеспін дейді. Мысалға сол секілді ғой, өнер адам емеспін деп есептеймін өзім, бірақ қалай факт қабылдай алмаймын, мүмкін сол жаңа айтып жатқаным. Ал сіз жақсы әкесіз ба? Жақсы жарсыз ба? Тырысып жатырмын, бірақ әрқашан жақсы әке, жақсы жар болады. Кейде болады, өзім бір сәттер болады, өкініп қаламын, неге осындай жасадым. Өзім принциптерім, бір қадам артқа жасаудың орнына өзім принциптерім қаталып қатыным бар, соған өкініп қаламын. Бала мысалы мінез көрсетіп жатады ғой. Мысалы бүгін балабақшаға апаратын баламды мысалға айтайын,
балабақша аппарат, ол мінезін көрсетіп жатыр. Таңғы 8-ге дейін балам бір өзімнен бар 10 минут қалған кезде қоятып алып, оны асты кейіндіріп, оны ертерек қоятып, ұйқылы кейіндіріп жатыр да. Өткен түні мен мультик қарадым. Алып келе жатыр, мінезін көрсетіп жатыр, ол мінезін көрсетіп жатқанда мен ашуланып жатырмын. Енді шама даусын көтеріп, айқайлап, садигіне есігін жау жерінде кейін айтам. Ол мінез көрсетуге тікелей құқығы бар ғой. Ол құқығы бар. Ол бала ғой енді, ол бөлек адам ғой, сен сияқты. Ол сені 100% тыңдауға міндетті емес. Әке бол, бірақ оның өзінің ойы бар. Еркелей ма, оның сенің алдында, өзіңнен сен оның алдында да еркелеттің ғой. Белгілі бір норманы сақтамаған тұрсың ғой еркелетудің. Қатты, ай, мен балам, ой, көкем жаным деп жаңағы, сүндет тойда, тұсау кесуде той жасап алып, оны мындай таққа отырғызып қойып, бүйтіп хан қылып шығарамыз да. Кейін ол бала өскен кезде оны адамгершілікке үйретпесең, әрине. Ал сен әке ретінде бағыт берушісің. Сондай бір сәттерде өкініп қаламын, кейде ашуланып айқайлап жіберемін, кейін ойлаймын, оны неге айқайладым, жайлап түсіндіретін адаммын ғой. Түсінеді негізі, ақылы бар бала ғой. Жасай алмаған іс-әрекеттерің, сындапта айтқан сөздерің, ойнаған әзілдерің үшін өзіңді арыз сотыңда жиі соттайсың ба? Басқаша жолмен түсіндіріп берші тағы да осы сұрақты. Айталық, өзіңнің жасай алмаған кеткен әрекеттерің болады ғой, ішіңде бір өкінішің болады. Кезінде осы бір саламен кетуің керек еді. Кезінде мүмкін мұғалім болып қала беруім керек еді деген сияқты. Жайдарманды соңына дейін апара алмағаным ба? Мен ойнап жатқан кезде қазіргі чемпиондарымыз Есет деген бар ғой Фемидадағы. Бірге ойнағанбыз. Кәдімгі екеуміз бірге Премьер лига осы жергілікті жоғарғы лигада да финалда да шығып, ол істі соңына дейін апара алды, өзінің мақсатына жете алды. Мен жарты жолда қалдырып кеттім, осы қалалық деңгейде енді барымша бірінші рет маусым көрген адам үздік ойыншы болып, әйтеуір мен эфиріміз бар, Жайдарман жоғары лигасында өнер көрсетіп көрдік, соңына дейін апармадық. Анамның бір өтініші, өмірімде сол қазір есіме қалып қойған бір өтініші, енді қарап тұр ғой, енді оқу орнын бітірді балам, аяқтады, не істеп жүр, нан тауып жатырмын, мұнда Жайдарман ойнап жүр. Бір шамалымен бізде мындай нәрсе бар қоғамда. Сен баласың, әкешеге көмектесу керексің, қаржылай болсын, қасымызда болу керексің, әрқашанда көз алдымызда болу керексің. Мына Жайдарманды қоя қойш деген бір өтініші бар. Ана өтініш мен үшін президентіміздің бір приказы ретінде қабылдадым да. Мамам айтты ма, болды деп қалдырып кеттім. Кейін бір енді бірге бастаған балалар жоғарғы лигада өнер көрсетіп, кәдімгідей өздеріне аудитория жинап үлкен тұлғаға айналып отқан кезде эх деп қалған сәттер болды. Соңына дейін апару керек еді деген бір өкініш тұрып қалды. Ештеңе қарамау керек еді, анама бір басқаша түсіндіріп көру керек еді анама. Енді ол жаны ашқан айтады, әрине анам болғаннан кейін. Бірақ оған дұрыстап жеткізуім керек еді, ол мен тікелеген әлім тағы да. Сол бір өкінішім, КВН-ді Жайдарманды соңына дейін апара алмадым. Қазір мүмкін бір жерде, білмеймін, бір жобам болар ма еді. Қазір көп айтады ғой, сен өзіңді өзгемен емес, өзіңмен салыстыр, осыдан бір жыл бұрын, бес жыл бұрын қандай болдың, қазір қандай деңгейге дейін жеттің деген сияқты. Біз мың жерден қалай айта берсек те, бірақ өзіңді өзгемен салыстыру міндетті түрде болады. Кез келген адамда салыстыра алмаймын деген адамды мен мүлдем кездестірген емеспін негізі. Мысалы, менің досым бар ма? Ол көлік алып жатыр. Ол үйленіп жатыр, ол отбасылы, ол жақсы жұмысқа тұрды, ол шетелге шығады. Ал менше деген сияқты ғой. Класасына қарашы, анағаш, үй алған жағында деп салыстырады ғой. Иә, иә. Жоқ, сондай нәрсе бізде қалып қойған ба? Біз өзімізді өзіміз салыстырамыз да. Тура сол секілді өзіңізді жиі салыстырасыз ба? Және көңіл толмаушылық бар ма? Әлде шүкір ету бар ма сізде? Жақында бір досым келді. Енді досым аты жөнін, оның рұқсатынсыз айтуға шалық құқығым жоқ, бірақ та өшін былай айтайын. Ресейлік Юрий Дудь деген бар ғой, үлкен интервью, соның алдында интервью берген адам ғой, ресейлік стендап комик. Оның жасы менен 8 жас кіші, бірақ қазір Қазақстан бойынша концерт жасап, гастроль жасап жүр. Сонымен бұл сұрақты сен айтып отқан жаңа мәселені өте көп ойланамын, неге мен бағым ашылмай жатыр. Оған екі себеп таптым мен талқылаумен. Сол баламен сөйлестім де, неге деп, сен неге жолың болып кетті, неге мен жолым болмай жатыр. Негізі жазғанда әзіл біздің тілмен қудыртқан кезде біздер бірге жазамыз. Әр адамның жолы бөлек қой дейді. Біреу ерте танымал болып кетеді, біреу кеш, біреу 40 жаста танымал болып кеткендер бар. Ол бірінші себеп, әр адамның жолы бөлек деген. Екінші себеп, жалпы кез келген қалай айтсам болады, қоғамда өзінің орнын тапқысы келетін ба, аудитория тапқысы келетін адамға айтарым, кеңесім, бір
танымал адамдардың сөйлесе тұра шығарған тәжірибе, мына жер тазарту керек басты. Басында өз-өзіме шамал жұмыс жасау керек, сөйлесу керек, өзім не істеп жүрмін, немен айналысатын, ұнай ма бұл нәрсе. Күнделікті күйбен тіршілік нағыммен ана жұмысқа барып келіп деп жүрген адамдар қаншама бар. Ол кісі негізі керемет, мысалы, әнші болар ма еді, егер де сәл көргенде шамамен. Сол секілді баспен өзің басымен өз-өзіме сөйлесіп біраз дұрыстау алу керек басында. Сортировка дейді ғой, тазалау алу керек екен. Осы өте қатты маңызды. Кейбіреуіме танымал деппін ғой. Танысыңдарым бар. Бақтар ашылмайды, жолдар болмайды білмеймін. Бірақ өте талантты көріп тұрасың. Но кезінде мысалы біздер бұны айтуға оламын білмеймін. Димаш Құдайбергенді біздер ол жайдарма ойнаған білесің ба? Димаштың ба? Димаш жайдарма ойнаған. Жоқ, хабарым жоқ. Менде кәм флешкам да бар. Әлі сақтаулы сахнада, студенттер сарайында. Ол жұлдызды үй тапсырмаға шықты бізге. Один дома деген кино бар, жалғыз үйде. Соны біздер қазақша нұсқасын шығардық, өзі комедиялық тұрды. Соны шығардық. Димаш Құдайберген жайдарма ойнағаны бар. И репетиция келген кезде, бір кездері өлең айтып жүреді, кіре берісте. Сол кезде менде енді қалайсың, редакторлық па, продюсерлық па көзқараспен қарайтын болсақ, ай мынау әлемдік деңгейдегі дауыс секілді. Мынау бір баға ашылса, әлемде аудиториясын тауып алатын жігіт ау деген бір тұжырым шағында содан қойдым, ұмытып кеттім. Кейін біздер қалады әлі жайдарма ойнап жүрек, өзіміз жұмыстармен жүрген кезде Славян базары болсын, Қытайда болсын, дүр сілкіндіріп жатқан кезде қап, міне нағыз айтқан дәл болып тұр деп андай болжам дейді ғой, мен болжамым кәдімгідей сәтті түсті. Сол секілді жаңа балалармен қыздармен сөйлесем ғой, өте талантты, бірақ жолдары болмай жүрген. Сөйлескен кезде байқаймын, іште проблемалар көп. Ішінде деген кәдімгідей қоқыс болып жатыр. Үлкен қоқыс жәшігі болып жатыр басында ішінде. Стендапқа сіз не бердіңіз? Стендап сізге не берді? Бір нақты нәтижеге жетістікке жеткен адам ретінде жауап бере алмаймын да, бірақ та менің миссиям келген адамдарды күлдірту, күлкі сыйлау. Мен солай қабылдаймын стендапты. Мен мысалы, сен қолына не келеді? Сен журналистсің ба? Журналист ретінде ақпарат берушісің. Сен посредник ретінде мына ақпаратты аласың да халыққа жеткізесің. Ол сенің миссияң өмірлік. Менің сахнаға шыққаннан кейін күлдірту, адамда күлкі сыйлау, демалып қаласын, жұмыстан шаршап келген адамдарды күлдіртсем, менің сол өмірлік миссиям сода. Сода ғана қалды. Стендап маған не берді десем, өте көп достар берді. Ол сөзсіз. Өз-өзін тәрбиелеуге де шамалы не береді. Кейде болады, бүйтіп мұрның бет кетіп бара жатады ғой. Бір мақтап атса бір шамалы. Осы бір сахнаға шығасында тып-тыныш сахнада 10 минут бойы тып-тыныш бір әзілің өтпей қалады ғой. Сол кезде мен андай өмір маңдайынан тарс етті да саған. Әй, шамалы қоя ғой көкем, шамалы басыл деп шамалы сөйтіп басатыны бар. Сол жағынан тәрбиелейді маған. Кейде бүйтіп шамалы бүйтіп қалатынымызы бар. Енді жол зауыру ма? Енді 200 адамдық залдарда өнер көрсетіп өте сәтті бір нелер болады, шығарылымдар. Барлық мақты барлық суретке түсіп жатады. Көтере алмай қаласың мақтауды. Соны үйреніп жатырмын қазір шамалы. Комплименттерді, мақтауды бір орташа қабылдаш, дұрыс жағынан қабылдаш, иә, рахмет деді жүре бер. Ол да сәл тоже не керек екен. Уақыт керек екен тоже. Тәжірибең бар. Еңбек өтілің бар деп айтуға болатын шығар осы стендапта. Қазір мына стендаптың жас буыны қалыптасып келе жатыр. Сол жас буынға қандай ақыл кеңес бересіз? Соңғы сұрағымыз осы болсын. Енді өзім басына айтып қойған жоқпын ба? Кәрілікте өкініп қалмау үшін сүйікті ісіңе айналысу. Өзіңе ұнайтын, көңілінен шығатын. Өмірден ләззат ала білу. Бір шоуменіміз бар, Қазақстанға танымал. Аты жөндерін айтпай ақ қояйын, өзім әлеуметтік желіде өмір тамаша, өмір сүре білген адам үшін дейді. Қатты ұнап қалды осы сөз. Шынымен де өзіңе байланысты ғой. Жағдай дым болмай жатса да өзің күлімсіреп жүрсем, баяғыда жоқшылықта да сол балық шағымыз күшті өтті ғой, бақытты өтті ғой, әлі күнге дейін есіме аламын. Мен соны айтпақшы, сол баяғыда кейде жетіспеушілік болып қалады ғой, енді жағдай болмай қалады. Соны мен қазір таңда комедия тұрға айналдырып соны сахнаға салып жатырмын. Сол үшін қызық маған. Мен ойлаймын, тоқшылықта өмір сүрсе мен қай еске алатын сәттерде болмас па еді мүмкін. Сондықтан да өмірден ләззат алу, өмірде сүйікті ісіңмен айналысу
ешкімді тыңдама, өзінікі не деп жаңағы мотиваторлық басын айттым, спикерлер сұрап не істемей ақ қояйын. Сама редактура деген бар, соны өз-өзің жасап тұру керексің. Сол салада сен өзің ұнайтын нәрсе, салада бізде мындай нәрсе бар, бай кісіге жақындауға қорқамыз ғой. Қалай ақша таптың деп. Негізі бай кісі бар, жағдай бар адамға жақтап, кеңес айтыңызшы десем, ол да адам ғой, дұрыс подход жасаса, ол айтып береді саған оған оңай емес, қиын емес. Сол секілді сол салада жетістікке жеткен адамға әлеуметтік желі арқылы шығасың, өзіме жеке сұра. Мен қазір бастап жатқан едім. Осы істі қалай бастасам дұрыс екен? Жеңіл жол емес, қалай дұрыс жолы? Бізде қазір шыдамсыздық қой. Тез танымал болуымыз керек. TikTok-па тез жарып кету керек бізде, миллион қаралым жинап кету керек. Тамадасын ба, 500 мың кету керек ставкаң. Тез арада. Сол сәл шыдамдық керек. Стратегия. Дұрыс стратегия құра білу. Осы кеңес. Рахмет, Саясат. Бағдарламызға келіп сұхбат бергеніңе ризашылығымды білдіремін. Жұмысыңызға, шығармашылығыңызға толағай-толағай табыс тілеймін. Жаңа тойдың соңында шығып, тамадағыларға рахмет, операторларға рахмет. Бүгінгі Саясатқа рахмет деп. Рахмет келгеніңе, шығармашылық табыс тілеймін. Мен де келіп, күшті уақыт өткіздім. Ойлаймын, көрермендері қызық болады деп. Әрине, біз де дәл солай үміттіміз. Ал қымбатты телекөрермен, біз өздеріңізбен қоштасамыз. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар. Әр шаңырақта Ақтөбе телеарнасы осылы болсын.